Сәлеметсіздер ме, менің сүйікті қымбатты тоқтыларым. Бұл сіздерге арналған тамыз айының жұлдыз жорамалы. Және айта кетерім, бұл қандай жұлдызнамаға қарау керек. Өте маңыздысы бұл күн белгісі, зодиак, асцендент және ай белгісі. Үшеуінде қарау керек. Себебі олар бір-бірін толықтырады. Тіпті асцендентіңіз тоқты болса да, немесе айыңыз тоқты болса да, бұл әсер бәрібір сезіледі. Туылған сәтте ай қайда болғанын және сіздің ай белгіңіз қандай екенін қараңыз. Егер сіз өз асцендентіңізді және ай белгісін білмесеңіз, видеоның астына өз инстаграмды жазып қоям. Маған жекеге жазып, туған күніңізді, ай жылыңызды және туған уақытыңызды дәл жазсаңыз, сол бойынша нақтырақ жауап беруге тырысатын боламын. Тамыз айы өте маңызды ай, өйткені бұл айда екі тұтылу болады. 12 тамызда күн тұтылуы, ал 28 тамызда ай тұтылуы болады. Сондықтан да 12 мен 28 тамыз аралығындағы тұтылулар дәлізі болады. Осы кезеңде маңызды оқиғалар орын алуы мүмкін. Әрі тұтылулар дәлізінде әдетте энергия біршама ретсіз құбылмалы болады. Сондықтан абай болыңыздар, мүмкіндігінше осы кезеңде аса маңызды шешімдер қабылдамаған жөн. Біраз күте тұрған дұрыс. Ендеше ай неден басталады? 7 тамызда шолпан белгісін ауыстырады. Өздеріңіз білетіндей, шолпан махаббат пен қарым-қатынастың планетасы. Ол сіздердің жұлдыз жорамалыңыздағы өзінің күшті орны 7 үйге кіреді және онда 11 қыркүйекке дейін болады. Бұл келіссөздер жүргізуге, махаббатқа, жаңа таныстықтарға, кездесулерге және түрлі мәмілелер жасауға өте қолайлы уақыт. Егер қандай да бір келісім шарттарға қол қоюды немесе сатып алу, сату мәмілелерін жасауды жоспарласаңыздар, мұны тамызда немесе қыркүйекте жасаған дұрыс. Себебі қазан айынан қарашаның ортасына дейін шолпан ретроградты қозғалысқа өтеді. Сол кезде мұндай істердің бәрі қиындықпен жүруі мүмкін. Міне сондықтан да 7 тамыздан 11 қыркүйекке дейін шолпан сіздер үшін керемет әсер береді. Бұл кезең неке қиюға, үйленуге, ұсыныс жасауға, неке қию рәсімдерін өткізуге, іскерлік одақтар құруға, серіктестік орнатуға өте қолайлы уақыт. Өйткені шолпан тек махаббатты ғана емес, ақшаны да білдіреді. Сондықтан махаббатқа қатысты барлық мәселелер осы уақытта өте сәтті өтеді. Оның үстіне шолпан дәл сіздердің махаббат және неке секторларыңызда болады. Қаржыға қатысты келісім шарттар, бизнес келіссөздері, мәмілелер жасау үшін де 7 тамыздан 11 қыркүйекке дейінгі кезең тамаша уақыт. 10 тамызда Меркурий жұлдыз жорамалыңыздың басқа үйіне ауысып, 5 үйге кіреді. 5 үй таныстықтар, махаббат, балалар және шығармашылық секторы. Осы кезеңде айналаңызда жас адамдар немесе жастау энергиясы бар адамдар пайда болуы мүмкін. Себебі Меркурий жастықтың, жас энергияның символы. Сонымен қатар балалар тақырыбы да осыған жатады. Меркурий қарым-қатынас, байланыс, танысу және сапарлар планетасы, ал 5 үй демалыс үйде болып саналады. Мүмкін сіз бір жаққа сапар шегесіз, мүмкін жаңа нәрсе оқып білім алатын боласыз. 5 үй хобби үйде, ал Меркурий бізді қызықтыратын, үйренгіңіз келетін, зерттегіміз келетін дүниелерді білдіреді. Сонымен қатар Меркурий балалармен де байланысты. Мектептер, балабақшалар да осы үйге жатады. Сондықтан сіз балаңызды мектепке орналастырумен, мектепке қажетті заттарды алумен, оқу жылына дайындықпен, немесе баланы қай үйірмеге беруді орналастыруыңызды барлығын ойластыруыңыз мүмкін. Осындай жағдайлар 10 тамыздан бастап орын алуы ықтимал. Әрине бұл кезең шығармашылыққа да қатысты. Мүмкін сіз бір нәрсені үйрене бастайсыз, немесе өзіңіз біреуге білім бересіз, немесе театрларға, киноларға, түрлі семинарларға, конференцияларға, көрмелерге, мұражайларға барып шығармашылықпен байланысты орындарға жиі баратын боласыз. Әрине махаббат та ұмыт қалмайды. 5 үй махаббат үйі, сондықтан 10 тамыздан бастап кездесулер, романтикалық жолығулар немесе сүйіктіңізбен бірге сапарлар болуы мүмкін. 12 тамыз
ерекше маңызды күн бұл күн тұтылуы, әрі өте жағымды күн тұтылуы. Бұл сіздердің жұлдыз жорамалыңыздағы 5-ші үйде болатынын, осы сериядағы алғашқы күн тұтылуы. Қазір дәл осы 5-ші үйде кармалық кету түйіні орналасқан. Кармалық түйін тұрған жерде біздің назарымыздың өмірлік бағытымыз шоғырланады және дәл осы жерде тұтылулар болады. Бұл кезең 1,5 жылға созылады. Барлығы 12 тамыздан басталады. Тұтылулар циклы сіздердің 5-ші үйлеріңізде өтеді. Алғашқысы дәл 12 тамызда болады. Мен айтып өткен барлық тақырыптар махаббат, балалар, шығармашылық, осының бәріне күшті энергия ағыны ашылады. Бұл дәл бір портал ашылғандай әсер береді. Егер сіз жүкті болуды, бала көтеруді, сәби дүниеге әкелуді жоспарлап жүрсеңіз, немесе ұрықтануға дайындалып жүрсеңіз, онда дәл осы кезден бастап сіз үшін 1,5 жылдық өте қолайлы кезең басталады. Егер өмірлік жарыңызды кездестіргіңіз келсе, бұл да сондай мүмкіндік ашылатын кезең. Егер шығармашылықпен айналысқыңыз келсе, немесе бұрын белгілі бір компанияда белгілі бір мамандық бойынша жұмыс істеп, енді өзіңізге жұмыс істеп, картиналарыңызды сатқыңыз келсе, кітап жазып, оны шығарғыңыз келсе, немесе басқа шығармашылық жобаларды жүзеге асырғыңыз келсе, дәл осы уақыт сіз үшін өте қолайлы болады. Өзіңізді бұрынғыдан да көбірек жақсы көре бастайсыз. Ішкі жан дүниеңіз гүлденеді. 5-ші үй таланттар үйі. Сіз өз бойыңыздағы жаңа таланттарды ашасыз, немесе өзіңізді жақсы көрінетін іспен айналысуға батылдық табасыз. 5-ші үй махаббат үйі. Өзіңізге деген махаббат, басқа адамдарға деген махаббат, балаларға деген махаббат және басқа адамның сізге деген махаббаты. Осы тақырыптардың барлығы тоқтылар үшін алдағы 18 айдың басты тақырыптарының біріне айналады. Мұның барлығы 12 тамыздан басталады. Соңғы рет осындай тұтылулар 2017 жылдың тамызында және 2018 жылдың тамызында болған. Сол кезеңдегі оқиғаларды еске түсірсеңіздер, ұқсас жағдайлар қайталануы да мүмкін. Ал бұған дейін дәл осындай тұтылу 2009 жылдың ақпанында болған. Себебі тұтылулар белгілі бір циклмен қайталанып отырады. Сол кезеңдерде дәл осы тақырыптарға қатысты өміріңізде не болғанын еске түсіріңіздер. Дәл осы 12 тамызда Марста белгісін ауыстырып, жұлдыз жорамалыңыздың 4-ші үйіне кіреді. 4-ші үй бұл отбасы мен тұрғылықты жер секторы. Мүмкін сіз көшуді шешерсіз, жаңа үйге кіретін боласыз, жиһаз таситын шығарсыз, ата-анаңызға қонаққа баратын боларсыз. Бұл үй отбасыны, ата-ананы және жылжымайтын мүлікті білдіреді. Мүмкін дәл осы 12 тамызда жылжымайтын мүлікке қатысты мәміле жасайтын боласыз. Әдетте тұтылу кезінде болған оқиғалар ұзақ уақытқа әсер етеді. Егер осы күндері көшетін болсаңыз, сол жерде ұзақ уақыт тұратын боласыз. Мүмкін тұрақты тұруға рұқсат, немесе азаматтық аласыз, немесе анаңыз көшетін шығар. Сізге қонақтар келер, не өзіңіз бір жаққа сапар шегерсіз. Қалай болғанда да бұл отбасы мүшелеріне немесе тұрып жатқан жеріңізге қатысты маңызды өзгерістер болуы мүмкін. Мүмкін 12 тамыздан бастап Марстың әсерімен үйде жөндеу жұмыстарын бастайтын боласыз. 24 тамызда күн жұлдыз жорамалыңыздың 6-ші үйіне кіреді. Бұл жұмыс, денсаулық және түрлі мәселелерді шешу секторы. Мүмкін демалыстан кейін жұмысқа шығатын боласыз. Жұмыста қандай да бір өзгерістер болады. Немесе жұмыс орныңызды ауыстыруыңыз мүмкін. Сондай-ақ жаңа күн тәртібі немесе салауатты өмір салтына байланысты жаңа әдеттер қалыптасуы да ықтимал. Күн 6-ші үй арқылы біздің энергиямызды айқындайды. 26 тамызда Меркурий де осы 6-ші үйге кіреді. Бұл жұмысқа қатысты жаңалықтар, жаңа ақпарат, жаңа клиент немесе жаңа жоба алып келуі мүмкін. Мүмкін бизнесіңізге жаңа қызметкер қабылдайсыз. 28 тамызда осы айдың 2-ші тұтылуы ай тұтылуы болады. Бұл ай тұтылуы 12 тамызда басталған жаңа тұтылулар сериясымен қатар сіздердің жұлдыз жорамалыңыздағы 12-ші үйде өтіп келген.
бұрынғы тұтылулар циклін аяқтайды. 12-ші үй аяқталу, тазалану және сауығу тақырыптарының үйі. Бұл жерде ай кармалық раху түйіні, сондай-ақ Сатурн мен Нептун орналасады. Осының бәрі сізді жаңа болашаққа дайындауға көмектеседі. Өйткені 12-ші үй аяқталу үйі. Сіз бір нәрсені аяқтап, бір нәрседен босап, бір нәрседен бас тартып, өткен өміріңіздің есігін жабуыңыз қажет болатын кезең басталады. 12-ші үй өткеннің үйі, бұл бұрынғы жұмыстан кету болуы мүмкін, қандай да бір қарым-қатынастың аяқталуы болуы мүмкін. Зиянды әдеттерден немесе тәуелділіктерден арылуыңыз мүмкін. Бұл ай тұтылуы әсіресе сауығуға өте қолайлы. 12-ші үй ауруханалармен, клиникалармен және ретриттермен де байланысты. Сондықтан осы кезеңде емделу өте сәтті болады. Сізде психологиялық әрі эмоционалдық сауығу болуы мүмкін. Психологиялық жарақаттардан арылуыңыз ықтимал. Сонымен қатар физикалық сауығу да болуы мүмкін. 12-ші үй алыс елдермен, шетелдермен және көшу-қонумен де байланысты. Мүмкін құжаттарды рәсімдеу, көшу немесе иммиграцияға қатысты қандай да бір процесті аяқтайсыз. Мысалы, осы тұтылу кезінде қажетті құжаттарыңызды алуыңыз мүмкін. Бұл айдағы ең маңызды 2 күн. 12-ші тамыз және 28-ші тамыз. Алайда тұтылулардың әсері дәл осы күндердің өзінде ғана емес, сәл ертерек немесе сәл кейінірек те байқалуы мүмкін. Өйткені олардың энергиясы өте күшті және бір күнмен ғана шектелмейді. Бұл кезеңде энергия ағындары өзгереді, бір нәрсе аяқталып, оның орнына жаңа кезең басталады. Ал сіздің өміріңіздегі назарыңыз басқа бағытқа ауысады. Міне осындай қызықты тамыз айы күтіп тұр. Баршаңызға керемет тамыз айын тілеймін. Тоқтылар, сіздерді жақсы көремін. Сау болыңыздар.